бірі қадірменді ағайын. Ақ жебенің күшімен, ақ білектің күшіменен осыншама жерді сақтап қалған бабаларымыздың рухына әр уақытта да біз басымызды иеміз, тағзым етеміз. Шетелдің көптеген азаматтары Қазақстанның оңтүстігінде 15 градус жылы, солтүстігінде 15 градус суық десек таңғалады, бұл қандай ел деп. Уақыт белгісімен есептесек, шығысы мен батысының арасы бір сағаттың айырмашылығы бар десек тағы да таңғалады, бұл қандай үлкен мемлекет деп. Осының барлығы сол біздің уақытында ерлікпенен батырлық көрсеткен, осыншама жерді сақтап алып қалып, біздің осы ұрпаққа жеткізген ата-бабаларымыздың арқасы деп айтсақ, қателеспеген болар еді. Әрине, бірінші Алланың арқасы қазақ халқының басына осындай ма жақсылықтың бәрін үйіп тегіп беріп отқан бүгінгі таңда. Бабаларымыздың арқасы өзінің ерлігіменен, өзінің қанымен жанын қия отырып, осыншама жерді сақтап ұрпаққа сый етіп тапсырып отырған. Біздің осы еліміздің арасындағы ынтымағымыз бен бірлігінің арқасы. Осыншама ел тұрып, осындай Қабанбай батырымыздың кім екенін айтып отыр жа, қанның өзі атап өткен дарабоз, қарагерей, Қабанбай деді, осының өзі кім екендігін жеткілікті нәрсе сияқты бізге. Сондықтан мынау сіздерді бүгінгі мына ескерткіштің ашылуымен шын жүректен құттықтаймын. Және сонымен қатар осы ескерткіштің бой көтерген үлкен өзінің үлесін қосып жүрген қаламыздың құрметті азаматы ақсақалымыз қадірлі мына Нышанбай Төрежанов ағамызға үлкен шын жүректен алғысымды айтқым келеді. Рахмет. Өттеңіздер, мынау сонымен қатар өзінің қала әкімдігінің атынан осы Нышанбай Төрежанов ағама үлкен алғыс хатын тапсыруға рұқсат етіңіздер. Сонымен қатар мынау осы скульптор, осы ескерткіш жасаған ағамыз Иляев Сұлтан кісіге, Сұлтан ағамызға. Қатар құрметті Сыдықов Базарбек ағаларымызға. Осы Қабанбай Батыр бабамыздың ескерткішінің ашылуына орай Қабанбай Бөгенбай атты әнді Марат Оразымбет ініміз орындап береді. Тыңдауға шақырамын. Ал сол әнді қабыл алыңыздар бәрекелді. Жығалы бөген
Халық жазушысы, мемлекет сыйлықтың иегері Қабдеш Жұмәділов ағамызға беріледі. Құрметті түркістандықтар, бүгін үлкен мереке, мерекеге мереке жалғасып жатыр. Кеше ұлы бабамыз Төлебайтайдың кесенесін ашып, жер-жерден келген оның ұрпақтары оны тойлап, атап өткен болатын. Бүгін сол Төлебайтай бабамыздың тағы бір ұрпағы Қабанбай, қол басы Қабанбайдың ескерткішінің түбінде тұрмыз. Қабанбайға жаңа орнатылып жатқан жоқ, қазір әр қалада бар ескерткіш. Семейде, Шоралда, Үржарда, Мұқаншыда, тағы мен білмейтін қалаларда. Стамбулда. Бірақ мына бүгінгі ескерткіштің жөні бөлек. Бұл Қабанбай батырдың ескерткіші Түркістанда тұруы керек еді, шынында болуы керек еді. Өйткені Түркістанды қорғаныс, Түркістан қорғанысында оғысы қан төккен, тер төккен, осы Түркістан қорғанысын ұйымдастырған адам. Өйткені жоңғарлар Маткапыда басып қалды дағы, ол кезде қазақ әскерлері ұйымдаса қоймаған, батырлар әлі бас қоса қоймаған, сонда жер-жерден келген батырлар өздігінен келген. Пидайы, жампира батырлар келіп Түркістанды қорғаған. Түркістанда онда Болатқанның ордасы бар, Тәукенің ұлы. Егер Түркістанды қорғамаса, Болаттың ордасын басып қалайын деп тұр жау. Мәселе сонда. Сонда Түркістан қолдан кетті, бірақ Болаттың ордасын жауға берген жоқ. Жауды бөгеп тұрып, мына Қаратаудан асырып, Болаттың көшін, қазақ қандығының көшін арқаға көшіріп жіберіп барып, содан барып шегінді. Жоңғар әскері сонан кейін барып Түркістанға кірді. Бұл енді тарихта болған нәрселер, ешкім оны ойлап тауып тұрған жоқ. Сол Түркістан шаһарында ежелгі байтақ шаһарда Қабанбай батырдың ескерткіші болғаны өте орынды болды. Осыны ойлаған адамдарға, ұйымдастырған адамдарға көп рахмет. Ал енді бұл топырақта сыр бойында Қабанбайдың оның құбас атының тұяғы тимеген жері жоқ. Жаңағы азат етілген қалаларды айтып жатып, Түркістан, Сауран, Қазалы деп бір кішігірім нәрселер. Ол бүкіл сыр бойында. Таласқала Ташкентте, Ташкентті жау басып жатқан ол кезде жоңғар. Сондағы батыр ұлбашының үстімен әскерін айдап қуып шыққан кісі Қабанбай. Білесіздер, сол кезде Ташкенттің бегі боп тұрған Төле би атамыз шегініп, қуғында жүрген кезінде батыр ұлбашыны қуып шығып, қайтадан Ташкентке Төле биді бек қып қайта отырғызып кеткен адам Қабанбай батыр. Сонан кейін қалың Қарақалпақты сыр бойындағы жоңғарлар көшіріп әкетпек болып, өйткені қой бақтыру керек, басқа нәрсе керек жоңғарларға, әскер алу керек, халық керек. Оу, Шыршықтың бойынан Қарақалпақты қайырып алған кісі Қабанбай. Сол үшін Қарақалпақтар күні бүгінге дейін Қабанбайды ұмытпайды, ерекше рахметпен еске алады. Тағы айтамыз, осындай еңбектері оғысының толып жатыр. Мынау жазып қойыпты мұнда халық батыр Қабанбай деп.
халық батыр деген сөз аз болады қабекеңе. Халық батыры көп болған, дүздеген батыр болған, бәрі халық батыры. Өзінің статусымен айту керек қой. Қолбасы Қабанбай деп не жазбайды? Қолбасы Қарагерей Қабанбай. Бүкіл исі қазақ әскерінің қолбасы болған адам. Ол жай халық батыры емес. Жай ғана бір жасақтың басшысы емес. Содан кейін мынандай айтқан кезде оның өзінің энциклопедиялық жаңағы өзінің статустарымен айту керек. Қабанбай халықаралық дәрежеде керек болмасы. Ол жоңғырмен ғана соғысып қойған жоқ. Жоңғар екі бастан. Онан кейін Қоқанмен де, Қытаймен де, Қырғызбен де қылыш айқастырған бәрі мемлекеттер ғой ере-ере. Демек халық суық қару кезіндегі ең халықаралық дәрежедегі қолбасы болды. Суық қару кезіндегі атласкер соғысының ұлы стратегі болды. Ат үстіндегі жекпе-жектің теңдесі жоқ шебері болды. Дүздеген жекпе-жекте аман қару жекпе-жекте ол енді тең түсу дейтін болмайды білесіздер. Оның біреу өлді біреу қалады ғой, соның бәрінен аман қарып отырған. Осында ере еңбектері бар кісі. Ал енді не айтамыз? Мынау қазір ескерткішті көреміз, ел мақтайды, әлі мен әлі көргем жоқ. Иншалла солай болсын. Әсіресе Түркістандағы ескерткіш басқа үлгі болсын. Ескерткіш орнату қазір жақсы. Алғашқы бір период болды осыдан 5-10 жыл бұрын деп. Онда кез келген ескерткішке мақұл дедім. Бәріне шапалақ соқтым. Ой мынау жоқтан көрі жақсы ғой. Бұрын жоқ көзінде де шарап бердік қой. Әйдеу қалқайып бір нәрсе тұрса ескерткіш. Соған мәз болдық. Енді талғам өзгерді, заман өзгерді. Енді ескерткіш шын өнердің туындысы болу керек ол. Өнер жарысына қатысатын, скульптураның, мүсіннің ірі көрнекті шығармасы болу керек. Бұдан кейін сол дәрежеге көшуіміз керек. Көрінген көшеге қалқайтып отырғыза салып, ол ескерткіш болмайды. Мен айтар едім, мен әлі көргем жоқ. Шымкент қаласында Қабанбай ескерткіші орнатты дейді, көшенің шет жағы дейді. Қолында қамшысы бар, қазақтың бір шалы тұр дейді. Жаяу. Мен осындағы кісілер білеме білмейміз, ол ескерткішті қоймаңыздар деп телеграмма бергенмін. Мен Қабанбай қоры бірлестігінің президентімін, сол дәрежем менің. Сіздерден жалынып сұраймыз. Егер қаржыларыңыз жетпесе, күте тұрыңыздар, кейін оны кестіріп, соғыңыздар. Шымкенттегі миллиондық қала, ол жерде бір көшенің шет жағына бір жаяу біреуді қойып-қойып, оны мен Қабанбайдың көсе-көсі көрмейін, деп едім. Бұдан кейін солай қарағанымыз жөн. Қабанбай туралы комиссиялар, болу керек оның ескерткіші туралы, оны адабырайт ету керек, бекіту керек, қарау керек. Бір адам жасап, екінші адам қойылсын деп, бұрыштама соға салуменен іспетпейді. Не айтамыз, жаңа мен әлі көргем жоқ, бірақ ана жазусызлығы қате кетіпті. Анжеді Қабанбайды 1781 жылы өлген деп жазып қойды тасқа. Ол қағазда бос істемес. Ол Абылайдың өлген жылы қой 81 жылы. Одан 10-11 жыл бұрын Қабекең 70-ші де қайтыс болған, 78 жасында. Соны мынау тура жазу керек бұдан кейін бір нәрсені. Мөлшермен қойып қалмаймыз, дұрыс жазу керек. Не айтамыз? Барлықтарыңызға рахмет. Осы Қабанбайды ардақтаған жұртқа, осы ескерткіш соққан, осы идея басына келген адамдарға көп-көп рахмет. Рахмет. Қабанбайдың ұрпағы Қазақ Республикасына еңбек сіңірген қайраткер, құрмет орденінің иегері Жарқын Шәкәрім 18-ші ғасырда келе жатқан Қаракерей Қабанбай күйін орындап келеді. Тыңдауға шақырамын. Қадірлі түркістандықтар, қадірлі Төлегетай қорының қызметкерлері, азаматтары, қадірлі мынау ескерткіш жасаған ақсақал бала шағасы мен, қадірлі Әбдіғаппар аға,
жасыңыздың кіші енді Әбдіхалық барым, сіздерге мың рахмет осындай ұлы тойды осындай өткіп жатқандарыңызға. Мен Алматыдан келген қаракерейдің ұрпағымын, негіз түбім Семей жақ. Ал енді айтайын дегенім, мұны той құтты болсын. Әуелі бір Алла, бір Алладан кейін енді бүгінгі той Төлегетай бабамызға, Қабанбай бабам арғынтан сол екеуі, оның кейін соларды рухан дүниеге жеткізген, осы анау 50 жылдардан алып жазып жүрген Қабдеш Жұмаділағаның рухына, осы жасай берсін ол кісі. Рухани дүниесінде соғысының. Осы күй тартып береміз. Рухаға тірігет айтпайды ғой, сіздің де рухыңыз мықты.